Жоғалып кеткен малайзиялық Боингті іздеп жатқан Қытай ұшқыштары үнді мұхитының қиыр шетінен ақ түсті сынақтар тапқан. Қалдықтар Австралия жағалауынан 2700 шақырым жерде табылған. Әскерилер нысанды ұшақ бортынан суретке түсіріп, тың деректер дереу Австралияның Перт қаласындағы үйлестіруші орталыққа жіберілді. Ал жоғалған ұшақтың қара жәшігінің дабылы жайлы кешегі ақпарды Қытай билігі жоққа шығарды. Іздеу жұмыстар жалғасуда. Еске сала кетейік, Куала-Лумпурден Бейжіңге бағытталған жолаушылар ұшағымен 8-ші наурызда байланыс үзіліп, кейіннен жоғалып кеткен еді. Әуе кемесінің бортында 227 жолаушысы мен 12 экипаж мүшесі болған.